Атова шоу. Атова телеканалында. Атова шоу. Ассалому алейкум, Атова телеканалы классментлері. Атова шоу, алдын айтылмаған гәплер. Бүгін меймандарымыз Қарақалпақ юморы, Қарақалпақ әзіл әлемінің мектебі Туран КВН командасы. Ассалому алейкумлер. Қош келіпсіздер. Туран КВН командасы, демек, классметлеріңізбенен, өзіңіздің Атова телеканалы классметлерімен сәлемлесіп алсаңыз болады, сіздерде сондай мүмкіндік бар. Ассалому алейкум, құрметті достар, классметлер. Мен кіріп кеткен жаңа жылмен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Демек, Туран КВН командасына сұраулармен жүзленіп басласақ, өтірік сөйлейтін адамдарды не дейді? Сұрауым сізге. Жаман ба? Я өтірік адамға қарап отырмыз да, жаман ба дейді. Арамызда көп өтірік сөйлейтін бұл Расул. Не дейді өтірік сөйлейтін адам? Я өтірік сөйлеген адамды өзі мынаны не дейді? Қалыпта гәп бар ғой. Өтірікшінің жұмысы бітпейді. Өтірікшінің мысалы өтіріктің өмір қысқа дейді. Мына оған бір мен өзім ойым. Өтіріктің бәрі өмір қысқа, ондай адамдарды бір не дейді бір түгі тайы жоқ адам деп айтса керек. Тайы жоқ адам. Және де басқа бір сөзбен не дейді басқа? Өтірікші дейді. Өтірікші. Өтірікші дейді. Демек онда бүгін көрсетуімізде Туран КВН командасы өзінің классметлері халқының алдында өтірікші болып қалуды қалемейді ғой, ә? Ойнап айтқан десек келеспейді, ә? Yes. Демек, давам еттіреміз. Кеше жақында ғана Ташкент қаласында болып өткен қонақлар һәм жиреклер көрік таңдауының чемпионлары Туран КВН командасы. Сіздерді құттықтаймын, жігіттер. Бұл не кубок? Қандай кубок? Не себепте өткерілген кубок? 22 ноябрь күні Ташкент қаласында халықлар достығы сарайында болып өтті бұл қонақтарымыз жергілікті көрік таңдауы. Енді халқымыз аз пандемия шарайында болғандықтан халқымыздың көңілін көтеру, жастардың көңілін көтеру мақсатында Ташкент қаласының хакимияты шоу көмірістірген бұны. Ташкент қаласы. Демек, Ташкент жастарды сүйеді ши арасында болып өткен. Уран астында. Уран астында болып өткен. 22 сол ноябрь күні болып өтті. Онда сол кейінгі 5 жылық чемпион командалар қатынасты. Біздер сол жерде 2015 жыл чемпион болғаннан кейін 2015 жыл чемпион команда Туран болып қатынастық. Туран КВН командасы 2015 жыл чемпион болғандығы себепті сол кубокта қатынасты. Чемпионлар кубогы болды. Бұл чемпионлар кубогы, чемпионлар кубогын бірінші мәрте алуымыз. Көріп тұрғаныңыздай. Бізде бұл көшпелі кубок емес. Енді біздерде қалады, сол біздердің қарекенің өзіміздің кубогы. Қарақалпақ қазылының жеңісі десек қателеспейміз, ә? Әмде артында кубоктың жанында 30 миллион сомды көріп тұрмыз. Бұл Ташкент қаласы әкімдігінен тарапынан берілген әлбетте. Сол жарыста ұтқанымыз үшін бізге ажыратып берген пұл. Ажыратып берілген пұл табыстар тілейміз. Әлбетте. Енді және бір сұрау. Бұл составты көріп, бұл топарды көріп, халықта бір қызық сұрау пайда болады. Араңызда капитан кім? Азиз Назаров капитан болса, ал майор кім? Майор Расул Сибаддинов. Сержант Дастан Бектурсинов. Көз болған. Бір неміз бар, старший лейтенантымыз бар еді, ол келе алмай қалды, айрым себептерге көре. Айрым себептерге көре. Әлбетте бұл әзіл тәрізінде берілген сұрау еді. Сен қазіл шығып, бізде серьезно. Сізге серьезно. Жоқ, расын айтым деп айттым ғой. Әлбетте, давам етеміз. 2015 жылды айтып өттіңіз. 2015 жыл Туран КВН командасы Өзбекстан көлемінде өткерілген қонақлар һәм зиреклер көрік таңдауында чемпион болды. Әмде ол чемпион команданың ішінде біздер Бақтияр Шәрбаев, Юсуп Садулаев, әмде басқа да Мұрат атлы әзіл ұсталарын көрер едік. Негедір кешегі ойында оларды көрмедік, не себеппен сол чемпионлар бармады ма, команда өзгерді ме, топар өзгерді ме? Енді мен 2015-те мен бар едім, аз бұл екі жігіттің арасында. Ол айтып отқан жігіттер 2017 жыл командадан шығып кетті, өзінің жұмысларымен, өздерінің тарауымен кетті. Енді Азиз, ол енді алдынан Туранда ойнаған. Расул бұл қазір Үстірік Жұлдыздар командасында ойнайтын еді. Ояқтан сондай ұсыныс түсті шөкімлестіру тарапынан.
Karagalpakta her kalegen, mesela özünüz kalegen adamlarda alıp gelip bir komanda çıkmasa boladı. Sebebi maksat jaksı ötkürü. Qonaqlarımız ilk көріп таңдады. Қызықты өткеру һәм халыққа күлкі наметіп, халықтың көңілін көтеру. Демек, өзіңіз қалеген адамдар деп атырыпсыз. Кім қалеген адамдар барды ол жерде? Мен қалеген адамдар барды. Себебі мен сондай ұсыныстым, мен айтып көрдім. Барып қайтайық, сондай концерт болып отқан себебі бұларым сағынған сахнаны. Себебі жетай болдым, концерттің мәселе болмағанына. Сол бір кетте барып, сол қарпақтың хазілдерін бір жетке қайттық. Енді сіз айтып отқан жігітлерден енді Гайбын Сайжан бар негізі. Мында қарағанда бұл жігітлер жұмысынан шығу, қолын босату, ымқаятлары сәл шекленген еді. Соның үшін һәм ойнағымыз келді, жүректегі азмас құртты өлтірейік, сахнаны сағындық, барып қайтайық деген мақсатта бір-бірімізбен сөйлесіп Және бір қосымша қалатын нәрсе, біздерде базылмар басқаша ойлайды, неге ол ана команда ойнайды ғой, неге ол ояқта жүрді деп. Біздерде енді өзіміздің қарекеңде абырой шерік деген нәрсе бар ғой. Абырой шерік ол ешқандай ол пәлен жылы мынау ойнап еді ғой, неге ондай болады деп түбіне қарай беретін болсаң кете береді. Сол абырой шерік ортаға сондай не тастанды, пікір тастанды, біздерді қолдап қуаттылап, мына дастан білек тұрсын, әзіназат, ақада құтылмұрат. Бәріміз біргелікте сол өзіміздің сол жергілікті халықтың көңілін көтеру һәм сол жақтағы сол берген ұсынысын салып деген біздерден барып ол жақтағы халықтың көңілін көтеру һәм өзіміз сол сахнаны сағынамыз көтеру үшін барып деген нәрсеміз болған нәрсе. Әлбетте дұрыс айтып отырыпсыз. Командалардан трансфер дейді ғой футбол тілінде айтылғанда. Трансфер ретінде мысалы сіз Үстірт жұлдызлары Көвен командасында, ал халыққа болса Жайқын Көвен командасында танылғансыз. Бүгінлікте Туран Көвен командасында ойнап отырсыз. Ондай жастарымыздан, ондай қазіл ұсталарынан Бақтадыр Құтылмұратовты айтып өтсек болады. Агролайф Көвен командасында өзінің ажайып ойынларыменен халқымызға танылған. Қазіргі күнде кеше жақындағы ойында Туран Көвен командасында ойнап отыр. Енді сұрауым Туран Көвен командасына. Оданан басқа бірнеше жылдар алдын Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтында оқымайтұғын жастар һәм Туран Көвен командасында ойнап шықты. Әмде мен қызықтыратын сұрау, сонша әхан Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтында 7000 аслам студент арасында солардың ішінде Туран Көвен командасында ойнайтындай талантлы жігіттер жоқ па? Бар, жоқ емес. Әзір уақытта оқитын 4 студент Туран командасында бар. Қалғанларды қазір уақытта қонақларымыз жергілер танауы сондай болды. Үй ішмеген жастар дейді ғой. Мәселен, жұмыссыз, ішіде оқымайтын жастар бар. Қазір қалеген талант есін біздер Туран командасына ала береміз. Институтта оқу шарт емес. Жұмыс істеу шарт емес. Ол алынар сондай болатын еді. Тек қана студенттер ойналады. Бірақ қазір ондай емес, сондай не шықты. Өзінің нызамы қарар дейміз ғой. Сол қалеген адам мойнауына хақысы бар. Мәселен, сіздің мойнауыңызға болатынына көріп отырған тамаша гүлдерің мойнауына болады. Енді жағдай неге келетін болсақ, басқа таланттар жоқ па? Көбінде көп сондай сұрау беріледі. Неге сен көбінді қоймайсың? Неге шыға бересің? Жастарға орын бер. Сен бөйтшеш, жастар шығу керек. Мен ойлаймын да, жастарға орын бергенде мен деп кетсем, мен орныма келіп бір ойнап кету шарт емес. Мәселен, бірақ жас шыққысы келеді. Қасында 5 баланы жинасын. Көбен ол тек Тораннан, тек институттан бір команда шығу деген зат емес бұл. Қарпақтан тек Торан болу шарт емес. Мәселен, Туран жастар болып шықсын. Мәселен, Туран жастар болып шықсын. Болса Туран 2 болып шықсын. Ол өздері жиналып, ол не обязательно мен кетуім күту. Мен шығып кеттім, нерге отырып бір сөйлеу шарт емес қой. Мәселен, енді бірақ енді меніңше биыл біз Көбен тоқтаттық. Себебі тоқтатқанымыздың себебі енді точно тоқтаттық. Туран Көвен командасы тоқтатты ма сонда? Жоқ, мен. Мына достарымызды тоқтатып отырды. Себебі біздер бір заттан неге отырмыз? Бүгін мына жетіскерлік чемпиондар кубогы. Менше бұдан артық жоқ. Қонақтарымыз жетіп таңдау. Чемпиондар кубогы. Енді чемпиондар чемпион. Осы жерде бір сұрау туылады да, сіз айтып отырсыз, мейлі дейді, Тураннан басқа да Туран жастары һәм де Туран 2 болып шықсын деп отырсыз. Бәрібір тарихқа ие Туран Көвен командасында Көвен ойнау бұл жастар үшін қандай да бір дәреже, қандай да бір жетіскенлік деп ойлаймын.
сол сұрауымның мақсаты сондай еді. Енді бір сондай бір балалар болды, Туран командасына қосылып, мен Туранға үрері ойнамасам, бір жерде барып келейін. Жаңағыдай қайда шығады көріп келейін деген жігіттерім болды. Бәрі өзін көрсетіп, талантын көрсетіп білуде. Мәселен, ол сол дәрежеде талантын көрсетсін, біздер оны алуға мәжбүр болайық. Қасымызға. Мәселен, біреудің сілген біреу істей алмайды. Біреудің ойнаған біреу ойнай алмайды. Қазіргі айтып отқан төрт жігітам, сол аз оқитын жігітам, сол өздерінің өнері, өздерінің талантымен кірген жігітлер. Демек, АТВ шоу көрсетуін және де давам еттіреміз. АТВ шоу көрсетуінде біра жай бір рубрикамыз бар, топ бесілік деген. Енді бүгін мемаларымыз әзіл ұсталары. Соның үшін топ бес юмористлерді анықласақ қаралып астан көлеміндегі. Сілердің нәзеріңізде команда мен ойласқан алды айтсаңыз болады, мен санап тұраман. 5-ші орыннан басылаймыз, 5-ші орыннан 1-ші орынға дейін топ 5 юмористлер. Қазір барлар ма? Қалесе барлар, қалемесе алдыңғылары. Алдыңғылары. 5-ші орыннан басау керек. 5-ші орыннан басылаймыз. Кімден басылаймыз? Кім жақ қой жүрті деп қойды. Орандыратын тұрамын ғой. Қазірде Юмырбек мәселе. Юмырбек, 5-ші орында Юмырбек. Мақсет Абджамилов. 4-ші орында? Бұл топ бойынша айту керек пе? Я бұнан да бір жеке адамның аты ма я? Жеке адамның аты болса, жүрде Мақсетке мауқық болар еді. Өйткені, Хазілкеш деп атыр ма? Хазілкеш бір адам болу керек деп ойлаймын. Бір адамға айтылады. Юмырбек 5-ші орында, 4-ші орында демек. Мұрындық баласын қойсақ қалай болады? Мейлі. Ильхам Сайманов. Ильхам Сайманов. Жайлар жәннетте болсын дейміз. Жақында ғана айырылып қалдық Ильхам Саймановтан. Үшінші орын Лабақ рөлімен таныс. Құрбан аға. Құрбан аға. Құрбан Қаландар. Құрбан Қаландар. Екінші орында Шамрат аға Өтемұратов. Шамрат аға Өтемұратов. Бірінші орында Өмірбек Лаққы. Өмірбек Лаққы. Әпсанаға айланған Қарақалпақ әзілінің дикаршысы. Біздер пікірімізше келіп. Біздер пікірімізше және басқа ойлай білмесін. Демек, Туран КВН командасы нәзеріндегі топ бесілікті анықлап алдық. Рахмет, мінездашылық білдіреміз. Демек, давам еттіреміз және де білеміз КВН, яғни қонақлар һәм зиреклер юмор әлемінің әуескерлік басқышы болып есепланады. Әмде көплеген КВН ұсталары, юмор әлеміндегі ұсталар, мысалы ретінде айтып өтетін болсақ, Атабек Мырзахалов, Давран Кабулов, Дилшат Мусаев, Қазақстан Республикасында Қоянбаев, Нұрлан, әмде Тұрсынбек Қабатовлар КВН-нен кейін өздері жеке театр студиялар ашып, профессионал дәрежеге өтті. Енді сізге сұрауым. Сол КВН әлемінде, еле қауіскерлік дәрежедегі КВН-де еледе ойнап жүріпсіз, өздеріңіз театр студия ашып, профессионал дәрежеге өту мақсет бар ма? Я болмаса, профессионал дәрежеге өтуден қорғасыз ба? Бірнеше жылдан бер сіздерді КВН-де көреміз. Я, ол нәрседен қорғатын нәрсеміз. Ең бірінші өзі адам өзінің ең жақсы көрген қайсы тарауда жетістікке жететін болса, ең жақсы көрген сол кәсібінде істесе, сол жетістікке жеткен есептеледі да. Біздер де соның үшін бір ұстарауды жақсы көреміз. Мысалы, біз өзіміз мемлекеттік жүйе мекемелерде істейміз. Расы бәріне бір жағымыз сол мына қонақтарымыз зиреклерге болғымыз келеді. Енді келін сол затты бір сыр сақлайық. Ол енді Расылдың әпіне қосымша қысам, жаңа қонақтарымыз зиреклер көріп тұрған біз тоқтаттық деген себеп сол үшін. Сол арнайы команда сіздің айтып отырған сұрауыңызға жауап ретінде сол театр студияға бел байлап, Құда қаласа, біргелікте осы жөнелісті давам еттіру. Үлкен жолға бар ма? Үлкен жолға қадем тасылап атырыпсыз, профессионал дәрежеге өтіп атырыпсыз. Дұрыс түсіндік пе сіз? Рахмет, көп-көп мінездаршылығымызды білдіреміз және де давам етеміз. КВН ойындары делінсе, Қарақалпақ ықыласмендтері арасында екі ат сәулеленеді. Бұл әлбетте үлкен гегемон командалар Туран КВН командасы менен Шайхун КВН командалары. Шайхун КВН командалары. Олар ортасындағы бәсекелік бірнеше жылдар дауымында болмақта болып келген хабарыңыз бар. Шайхун командасында ойнағансыз, Расул білеміз. Есілеп өтсек, ұстазлар Жеңіс Ермашев әмде
Bahadır Dawletniyazovlar qarama-qarşılığı, sol oqıp atırğan student vaqtında Bayram Dawletniyazov, Berdaq Qalibekov qarama-qarşılıqları bolğan, jäne de İlham Saymanov, hamde Azat Aytmanbetovlar qarama-qarşılığı bolğan. Degenmenin hazırkı kündi körüp otursaq, Rasul aga, siz Jayqonda oynadınız, sodan keyin Üsört Jıldızlarında, Üsört Jıldızlarından keyin jäne de Turan Kıven komandasında oynap atırsız. Bul transferler dep aytdıq qoy, transferler sizlerin dostluğunuzun belgisi mi? Ya biz satıp alalım mı bular? Rasıldım aslında kişi 5 milyon 900'ge aldın mı sen? 5 milyon 900'ge. Sen 2 milyon 100 be? Yok, ma, negizi yukumuzga 6 milyon verecek, 5 milyon 900, ma, 100 milyon birti koydu. 100 milyon birti koydu. Olma sonra 3 milyonu yukup bitti. Hmm. Bakıdır da kişi var, yine 15 milyon aldık şimdi onu. Onu iltimas ben. İltimas ben. Bırak ben. Elbette. Ya onlarsa hazır bu sana pulduk ayıp bir iş ya. Bizden ol. Ya sen şunu hazırlamaz. Bir hazır da sen şunu hazırlamaz da o. Yaxşı. Rastanam köp adamdan aytadı. Men özüm so Jayqon Kıven Üniversitesi Jayqon Kıven komandası bul Qarqam Memleketlik Üniversitesinin komandası hesaplanat da. Mine 2008 yılı sol yerge kirgen bolsam. Endi jäne men qosımça qılayın dep yaxşı aytıb. Kirgen bolsa oqtağı qızğın aytdı maz azında körüp oturğan dastalar menen sahnanın artında çıqıp qatıp pisqı. Bürü-bürü mesel misfit son şeylerinde bir janağı qatan, bürü-bürü tansırıp, jaman görüp. Ama sırlar sağlayıp, sälmespe görüp, onlar an sahnanın arjağını elese, bizler sahnanın mınayağını elep, sonunda neler buladı, degen buladı dedi. Bırak, yedi sizin so janağı sorağınızı cevap bir jağım. So, dastan mene mene kek, so, dostunup mene kek, kunağlarım zirekten arkasında da. So, ideyalar almasıp, birge islesip, ol nersi, ol basegilik, ol bir jana bir ne nersi emes, birudun alında nan jemeysen, birudun nesine bir kesin tetpeysen, ol kalpka kanday da bir kalpka bir burnen basegilik jaqsı kurgan şaydı. Qonaqlarım zireklerin nesi sol. Ikonun basegilikin körüp, Turan anandayın ne dep, Jayqon anandayın dep, yak onday nersi emes. Hakikatında yine bizim dost bolduk, neke hazırlar almasa, so komandalarda oynadı. Köplegen komandalar tayarladık ras. O Aziz Nazarov var, Bahar Muratov var. Özümüz oynağından tısqarı komandalar. Özümüz oynağından tısqarı köplegen komandalarını tayarladık. Özümüzge bir endi yat emes şar. Kişigirim bir mektep, hakimin özünün nesi kişigirim. Mesela Dastanın mektebi, Dastanın özü mesela tayarlığı hazır stilleri var. Aziz Nazarov'tun tayarlığı özünün stilleri var. Bahar Muratov, mesela men, Rasul Jivanin. Özlerim köp şagirdler tayarladık, ne kıldık. Bırak azı so şagirdlerimiz de hazır oqta. Bir-bir men ne qılıp turam? Qosımşa. Aytı bir. Endi hazır aytsaң ötürtte soqta kibeler bizi köz almış geldisek jaq aytqandan keyin köz almay sol ezime kep atdı. Mesen Jayqon komandasından çıqatın bolsa, şa aytqandan saqtanda sälmespew. Qatı jaman görüp ayaqtan ötsesen bilaqtan görmegen dep bolup, jäne jäne mındaystan gap bolat. Tak Jayqonun finalni qosqan tölün jayda jaq eken deydi da. O deydi onda deydi bizi tölün jayda jaqraq. O qoy on tanstaylaq. Jayqonun ballar mınday daylap atqan. Со дәрәҗәдә, бирақ хәзер ондай эмес. Хәзер кадимгидә бергә барып, ойласып, мен белмим, соқта қалай, қандай түсініп болған. Енші айтып атсыз, үстірт жұлдыздар деп атсыз. Һәр кімнің несібесі әр жақта дейді ғой. Мәселен, Жайқон командасында о дәрәжелер көрінбеген Расул. Шерман артында қалып кеткен. Бірақ көбінше идеолог, идеяны береді ғой, бірақ сахнаның артында қалып кете берген. Шерман артында. Үстірт жұлдызларынан шығып, бұның әумелжан десек болады. Мәселен, Ташкент қаласында Yangi Yıldızlar komandasında Qarpaqtan jigit bar, Muhammad Ali. Muhammad Ali. Ol 4 yıl AgroLife komandasında oynagan nöqüşte. Körünge jok nöqüşte. Ol körünmegen. Olam qap ketken Tashkentte Yangi Yıldızlar oynap, Ömeti sol komandadan. Sol aytılacağım, her kimnin Ömeti her ne de da, mesele. Bəlkə Üsürt Yıldızlarına Ömet kül. Hazır Rasul Jivanov deyip, sol men satıp alğa 2300-ge satıp alğa məcbur qalğan sol oyunlarım. Endi qosımşa qılıb aytıp ketsem. Yaq, boldı sol men toqqa. Yaq, boldı. Yaq, sən axşam. Aziz qoy demen. Axşam qayıt turumuz. Axşam plastik aytıp ter qoyın. Mınandai boldı. Endi sizin ana jağı sorağınızğa anıq jawab beruge dostlıq desine qalay boldı? Dostlıq pa edi ya düşmanlıq pa edi degen. Negizi men 2004-dən 2008-ge deyim üniversite oqıp atqan vaqtımda, sol turanda oynayıp jürgen vaqtta со дәуірдегі Жайқон жігіттерімен енді одан алдым біздерден алдыңғы дәуірде не қылды? Қарсылас күшті болған. Қарсылас болғанда сахнада, сахнада күшті болған. А бірақ мына көшеде жүргенде жүде о дәрежеде болмаған. Қадимгідей сәлмесіп, сөйлесіп, керек болса отырысып тұрған. Енді бәсеке дегенім керек.
Мына орша конкурент дейміз, мына сахнаға шыққанда не, анау қалай тайырланып отыр, мынау қалай тайырланып отыр. Егер екеуі бір-біріне жарыспағанда күшті болмас еді екі командада. Өзі ертелеуде өзі маңайға біткенде өзі екі команда сол жайқымен туран. Ана содан кейін әстен-әстен сол бәсекені азайтып, бір-бірімізбен қарым-қатынасты көшеде де, басқа уақытта да, азырғы уақытта, қазіргі уақытта сол дәрежеде келді, бір-бірімізге жәрдем беру. Мысалы үшін, Жайқын командасы Ташкентке мысалы группаға, топарға бөлген уақытта, мысалы үшін, турандан алдын кететін болса, турандан кейін кететін болса, сол қарапақтан қайсы азыр 7 команда болып кетті азыр, мысалы үшін, 7-8 команда. Қайсы баратын болса, һәммеміз біргелікті барып, давай бүйтін, мына заттан қосын сілерге түседі. Мысалы үшін, Жайқын менен туран баяғыда емес, қазіргі уақытта өзі бір-біріге түсетін әзірлер болады өзі. Мынау институтқа түсеткен туранға, мынау Жайқынға түсеткен аз алмасу несі күшлілеу. Бір-бірімен достық, осы идея алмасу, бір-бірге жәрдем беру. Сол жағынан шығады деп ойлаймын, Қарабастандағы барлық командалар өз қазіргі күнде жақсы статусқа шығып отыр. Статусы жақсы. Демек, сол сұраудан кейін және бір сұрау пайда болады менде. Доспан деп жүріп, достың артынан насақ сөз сөйлеу, жамалау, артынан пышақ ұру. Яғни, екі жүзілемешілік қылатығын Қарабақ КВН әлемінде адам бар ма? Әмде болса кім? Я адам білмеймін де, бірақ ол қалеген тарауда болады ондай адам. Мысалы, құрылмасық дейді ғой. Құрылмасық деген нәрсе болады өз. Негізі бір адам айтып еді, бір ұстазымыздан бірі. Егер сені біреу көре алмай отырған болса дейді да, сенің жұмысыңды өліп бара тұрған, я болмаса бір жақсы бір не қылып бара тұрғанын білсе дейді, саған не дейді мына Насыр гәпілер айтады ғой, Насырға қырсық гәпілер, сенің артыңда жаман гәпілерді сөйлеу, көшеде сені басқашаға, мысалы сахнада анандай болған менен, ол негізгі өмірде мынандай адам ол, оны мен білемін, ол сондай адам деп адайтын адамдар бар болады ондай. Бірақ оның пәленше төленше деп ол неғылып жатырмыз, көп естиміз. Бірақ солардан біздер одан сайын солар сөйтіп айтқан сайын біздердің жұмысымыз өрлей береді. Оларға бірақ айтпаймыз біздер. Бір жағынан қуана санамын. Не үшін? Демек керекті адамбыз. Демек этибардағы адамдарымыз. Сөйлесе біз қуанамыз. Ондай адамдар болу керек. Сөйлей берсін. Егер да болса да қуанасыз ба сонда? Яқсыз басқаша түсінбен. Ол біздердің сықары нәрсе. Біздердің арқамызда мысалы, менің арқамнан, Дастанның арқасынан, Айзаның арқасынан, Бахадырдың арқасынан деп сөйлейтін адамдар болса, біздер естиміз. Мысалы, Дастанның туралы маған айтып келетіндер болады. Дастан ондай дейді. Деп қоямыз. Оған гәп қосуға да болмайды. Оны біліп болмайды да, ол келіп тұрып, Расул сені видео атты деп бәк айтуы мүмкін. Ондай көп, оны өзіңізден білесіз. Мен не айтып тұрам. Егер білсеңіз, өзіңіз айтсаңыз болатын аналар бар екен ғой деп, кім екен деп. Значит, сізге біреу айтқан. Өзіңіз болуы мүмкін. Ақырғы мәрте кіммен сөйлестіңіз? Енді қараңда, бұл ATV шоу көрсетуінде Айдос Бекмұратовқа арналған саны емес. Егер де Айдос Бекмұратовқа арналған саны болғанда, маған сұрау берсеңіз болар еді. Бүгін Туран КВН командасы. Айдос деген сен кім деп отыр? Туран бере береді тұр. Бас қарым атының несі сен бе? Біз енді көрдім деп дейді. Яқшы енді дауам етем бе? Болды болды. Енді қазір болса бірақ танып алдық бірақ. Танып алдық енді жақсы болды. Болды болды. Дегенменен ұстаздармен әлбетте әзілдесіп отырыпты. Айзиз Назаров. Ұстаздармен біргелікте кішкентай уақытымда Туран КВН командасында һәмде факультетлер арасында болатұғын ОХА КВН командасында біргелікте ойнағанбыз. Ол танымаймыз деп отырғаны әлбетте әзіл. Айдос жетекелеп шығып жүретіндік бұл Айдосты. Кішкентай өзі бір екі ауыз сөз айтса да зал қирап қалады деген сөз бар еді бірақ. Зал жоқ қайтып кеткен деген. Болады. Әлбетте давам еттіреміз. Бүгін көрсетуіміз Түркістан тойханасында суретке алынбақта. Түркістан тойханасына көп-көп мінетаршылығымызды білдіреміз. Бізде рекламалық үзіліс. ATV телеканалында.